Kekisi keşke akşamıza girmen kabar getiren ha, men andai kıskaça körünüs kördüm. Duana koldap keldi. Na şını jürekke oksas bir ishki no ishqurlustağa bir şen körsetti. Soğan bir uzun uzun tütükşe sekildi närseler jalgap koygan eken. Sol tütükşeler arqalı dem salıp ötti. Bitti uzun uzun bop tur eken de. Anau kadimgi pişini jürek siyaqtı da. Biraq bawırğa oksaydı da. Sonu ajırata almadım. Däl ortasında ilinip tur eken. Uzun uzun tütükşe şekter siyaqtı biraq tütükşe eken. Onda bawırğa sonu. A, bawırğa ya, bawırda tütükşeler bar bawırda sonday. Soğan. Дим өтетін бауын көп өрісті. Я, он, енді он іште бір, біреу қызу сезінсе, іште сол дуанадан түскен дем деп түсіну керек, іште қызу болса. Мен сана дуана деген, кезінде қазақтың болған болған. Бәрі енді қазір біз ұмытып қалдық. Ал, Ханифа. Сікірде ем жүрді, сікірдің алдыңғы бөлігінде басымды бір кісі ұстап былай ырғалтқан сияқты сондай сезімде болдым. Сол басым былай қозғалып тұрды еріксіз. Сосын бір ерім ба соған соған денем сол айланып соған ішіне кіріп кеткендей сондай сезіндім. Одан екіншіде нұрыма бір заттар екі көзіме кіріп жатты. Сондай болды. Солай мынау өз анам көрс. На бөлінеді, төртінші өрістен бастап, сөйтіп бөлінеді, адам өзі бүйтіп көлеңке сияқты өріс сияқты сол. Сол өріс көрінеді, сосын ана екі адам сияқты, өзің бір өзің, бірақ тағы өзіңді көріп отырасың, соны солай болады. Адамнан сол ана дене орын бөлініп шығады. Сол арқылы ол да бір хал. Ал, Бағила. Маған Сарыбай атаның белгісімен келді. Сот шешімі өзгереді деп салды. Көздің көруі нашарлайды, көз аурулар көбейеді деп салды. Ашсам алақанында, жұмсам жұдырғымда ұстаймыз дегендер қателеседі. Халық, ашынған халық наразылығыменен көтерілісі көбейеді деп салды. Отырған орны жайсыз боп, талайы кетеді қызметінен деп салды. Сосын күлсарыға мінген әруақ келді. Қарақтай қырылады тағы да деді. Магниттік өріс әр жерде пайда болады. Сол магниттік өріске көліктер, ұшақтар, сондайлар тағы да соқтығысып, апаттары болады екен. Не дұрыс, мына сондай жерлер, кезінде мына самолет ұшақтың өзі көкте келе жатқан кезде сондайға түсіп кетеді, немесе соң кедергі ғой. Осындай кедергілер бар, жолдың бойынан кейде машина аударып тастайды, сондай ғой. Сонда ана тұр неген кезде ол кәдімгі өріс. Оны машинеде жылдам бұзып тұрма машинені лақтырып жібереді сондай. Осындайлар мен байқаймын, сондай өрістер бар. Ол қозғалып жүреді, тығыз өте. Оған ана ол ауадан да дейін тығыз соған келген кезде ол кәдімгі судың өзіне лақтырып жіберетін сияқты ғой, сондай болады. Жаңа енді ана соттың шешімі өзгереді, оны бірақ оның көп нәрсе кеш себебі сол сотқа қатысқан ана мазақ қылған, Құранды мазақ қылған, бұл тарихта қалады, таңбалар таңбаланды. Енді бұлар енді қайтып болған үрімбұтағы оңалы өте қиын нәрсе да. Соған жеткізбеу керек еді, мен соны сынаған соған жеткізу, ал енді ол қазір ол шеңгірмен пайда жоқ та енді. Мен дымым кетпейтін, отыра беремін мейлі ал, болса да отырамын ғой мен үйдемін. Ал жарас нені шектеп қойып отырмын, сыртқа шыға алмаймын. Бірақ бұл жерде қазір тағдыр ғой сол, ана отырған прокурор бар, не бар, соны айдап салып отыр ғой. Олар да біреудің есімін байдап салып отыр, олар да айтқан сен. Ана қатындар, бес қатын, олар не біледі жаулық не біледі. Шариғатты білмейтін, а тергеу үшін бейшара ол енді. Осылардың бәрі міне көрдің бе, қолдан істеген қан нәубет қой бұның бәрі. А ертең бұның бәрі тарихта қалады, айтылады ертең шетелде. Бұның бәрі қазақпыз ғой енді, оның бәрі қоймайды, ол кім соттаған. Енді қазір ата жолының өзі масқара ғой, кезінде ата жолын қамшыдан өлді, зираттан өлді дейді, соған жұрт зар болып әлем іздеп жатыр соны. А ертең оның бәрі дұрыс екенін анықтаған кезде не болады соның бәрі? Сонда сол Назарбаевтың көрдің бе қаншама еңбек етіп сендермен жүз қадам мен жаңғыртамын, мен сендер жеті қырмен жаңғыртамын, бес қадам мен де жүз адам мен сендер дұрыс болатын қаяқта солар енді қазір осындай нәубет болып жатқан кезде қаяқта солар осындай ауырып жатқан кезде халық осындай арпалысып жатқан кезде қаяқта солардың саясаттары жоқ қой. Ал сарсаң
Ordağa beybarış ata geldi. Oradan alastadı, karalıktı sılıp tüsürdü. Bizim de arvaq bolıp kabırganız kayısıp tur kazır geldin jağdayına. Kazak halkın basına tüskün kıyışılıkka arvaqtardın da mazası ketude. Zarlap Allah'a kol jayude. Her arvaqa berilgen tapsırma var. Sol boyunca tirlilerge kömek beredi. Men başçılık jumıstarga kömektesemin deydi el basındağılarga. El bileu tesillerine, jüreklerine salamın. Kalıq üçün osılay şıdayımız deydi. Onlar tipte kalamasa da. Bırak onu onlar bilmeydi deydi. Osı jıldın içinde kalıq bir jıqılıp bir türüp ömür geçedi. Sonan geyin barıp көтерле бастайды. Балалар осы жылдан бастап енді былтырға қарағанда жақсы оқи бастайды дейді. Содан кейін мына Аманбай туралы айтты. Аманбай бүгін құрбан шалған екен, құрбаны қабыл болды дейді. Өз аяны алады. Жеті атаға осы шалған құрбанына жақсылық бар. Зікірге жалғанады дейді. Жүрексінеді екен өз зікірге жалғануға. Жүрексінбесін дейді. Абылай атадан бастап жеті аруақ үлкен-үлкен қолдап батасын берді. Жеке ордасы болады деді. Екінші, өте қатты екі ауру ата жолына келіп сауығады дейді. Дұрыс, енді мына қазір жаңа Сұлтан Бейбарыс айтқандай келіп кіріп көрсең, әр аруақтан өзінің өздерінің қызметтері бар. Сосын мен енді 80-ші әулиенің қандай жұлдызбен байланысты айдың бір соның мен паспортын жасадым да соны тоқтатып қойдым. Оған әлі ерте деді. Сонда мысалы Бауыржан аттардан келген кезде ол мына әскерине мен милиционерлер мен соны ол куратор сияқты ғой енді. Мына Бауыржан ата сондай қолдау. Ана Райымбек ата сол мына іс қағаздардан сондай болған кезде Райымбек атадан қолдау береді. Қолдау бердің соны әйтеуір өзгеріс көрсетеді. Мен соның бәрін хикметі жоғының әрін тіптен жер сілкінудің де өзінің әулілері бар. Сонда кезінде сол мен шалғанған ғой, соның дұғалар қабыл бола ма ол. Сондай бір жер біз әлі оны әлі біз толық анықтаған жоқ. Сондықтан мына бес атағы дегеннің өзінде де оның тұрған артында құпия бар. Әр ауылдың, әр ауылсы қаланың өзінің сондай бес аталарын шаған кезде бір-бірімен жалып тұрады. Жиіліктері. Олар өздерінің бір жиіліктері бар сондай. Әрқайсын сондай мен баяғы енді біз оған келген жоқ ертең бұны көрдің ба біздің қазақ халқы ұйықтап отырған кезде ертең орыстар келе бастаса бұны күнге тез алып кетеді. Орыстар бізден озып кетеді. Кезінде ағылды айтатын тұғын. Айшананың туын басқа ұлт алып мен сол кезде күлетін сонда біз қазақпыз қалай болып қазақтың туын басқа ұлт деп. Соған келіп тұр ол қазір енді. Себебі ол қазір мейлі қазір ол дінші анаусып мынаусы арып білімші бірақ олар ана ырғатылып қазір енді он бір жыл екі тоғыз жыл сынақтан өту керек. Тоғыз жыл сынақтан өтемін дегенше оны өтемін дегенше уақыт. Ал рухани деңгейі олардың несі оларға бөлек тапсырма берген. Біз қазаққа осындай тоғыз жыл сынақтан өтеміз бізге қиындау. Себебі біздің біліміміз неміз. Ал ол ана қысқа білімдер оларға тез тез жалғанып кетеді ал. Сосын еңгіре бастайды. Оларда көріп те тез ашылады. Ана терең жоғарғы ана ғылымдық ақпарат дамығанмен де екі ортада қалады да сонда ол өнеркәсіп дамытуға бүкіл мен шаруашылықты меңгеруге олар тез көтеріледі. Айналып келгенде осы ақпарат не үшін мына осы болмады табиғатпен үлесімді адам тіршілік ету үшін керек. Сондықтан қазір сол әруақсыз ақпаратсыз барлық қой баққа да әруақтың ақпараты керек. Сен балуаға, сен қандай істесең де бәрі соған ақпарат керек. Біз осыған келіп келген мұқтаж. Енді кімге ақпарат болса сол әлем басқарайды. Бірақ оны соны түсініп отқан жоқ қой. Әлгі келе жатыр мынау. Ең болмаса қазір тоқтатуға болар еді қайта қайта. Ата дәстүрін жауыққа тыйым салмай атарсын оқсат осындай беріп бір заң шығарған өзінде біраз нәрседен ұтар едік та. Қаншама сынақтарды оған халықтың алдында алып тастауға болады. Бірақ оны түсінбейді. Сосын айттым мен ел билік мәңгүт деп айтпаған ел оны не айту керек оны? Ал Аманбай. Ауызу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Асакам куререкше мейримди Алланын аты менен бастайм. Бир Алланын ризасы менен, бир Алланын уруксаты менен бүгүнкү акшам намазында зикирде көргөн көрүнүш. Бир өзгө каламшар, өзгө каламшар көрүнгөн кигизге окшош, сол мени ушактарыма дейм төртөө катар коршалып, ортосунда
скавандра кийинген адамдар жылдан сондой бир жылдамдык менен жумуш иштеп атыр. Трубаларды бирин үстүнө бирин булай жерди казып, бургулап, соган труба коюп, сонун үстүнө трубаларды коюп, бир нелеринде антенна сыякты. Бирок антенна кылганда мындай бит-бити имектер. Жана булай айналдыра жана курганда жана коскан кезде жана булай айналмайт. Анан булай желпитин сыякты булай. Осындай желпитин битип. Сонда желпин дейтинде катты-катты деген кезде жанадан катты жел пайда болот. Сондой көрүнүс жанагы биринчи көрүнгөн. Экинчи жанагы ай, айдын жарыгы жанагы сууга түшкөндө суудан көбүктөр чыгат да жанагы жылжыйт булай, жылжып бир өңгөр. Өңгөргө барып жарык менен жанагы көбүктөр сонда кирди. Сонун артынан барганда жанагы өңгөргө мен сыя алмай калдым да төмөн жанагы өңгөрдүн эси төмөн болуп кетти. Сондой көрүнүс көрдүм. Сонун үчүнчү көрүнүштө эсек менен эсек артын менен тур, түйе артын менен тур. Анан түшүнбедим бир-бирине жалынган эл бир-бирин итерип аткан сонун. Энди бир убакта булай неткен кезде бөлүнүп кеткен кезде эсектин оруну ойулуп жатыр. Сондай не болуп. Азыр түйенин оруну ондай эмес. Анан купия нерсе жалпы түйөлөр чагылышкан кезде ал артымен чагылышат алар да. Бүгүнкү ана эсек менен чагылышып аткандын өзүндө эле мына үлкөн бир не болуп турго. Сондай. Ана эсек деп жалпы не мына эсек деген мына билимдилер ана китапта окуйт да. Сосын оны айнымайт, соны кәдімгі қайда жүрсе кітабын арқалап жүреді, соны айтқан тәуратта кітап арқалаған есек сияқты болмаңдар деген. Ол енді есек бұл қасиеттің ғой, жаңа өзі шамасына қарап жүк көтереді. Сонда қазір білім алу деген өзі ана білімдің бәрін ала берсең есек айналып кетесің да. Шамаға қарамайсың, әйтеуір әлемде білім болса соның бәрін оқи бересің, ақырында есекке айналасың да. Есек бірақ қасиетті. Ол ана есектің де өзіне тән, бірақ ана есектің ісі адам, күші адам, ет арам деген сол. Ана ет арамданады сонан. Мына білімнен де ет арамданады. Қазір білімділер мына Америка бүгін семіз қышырап отыр ғой. Осында білімнен. Мына қорталмағаннан кейін білім майға айналады. Сосын жаңа айтып отқан планета көрген оның бәрі рас. Мен осын сұрап, мен жетіп жер бар дегенге мен соны сұрап қоймадым ғой. Бір күні сосын мынау мені кездестірді. Бесінші, біз бесінші планетадан келіп тұрмыз деді. Жаңа сен айтқандай сонда ракет тарекалары бар. Ағайын туысқан танимын енді. Соған айтты, біз осындай жүріп, сонда жұмыстар атқарамыз дейді. Ана планеталардың арасында жүріп, біз сондай нелерді атқарамыз дейді мына түзеуге. Бізге сондай тапсырма беріп қойған деп. Сосын оны біз, мен айтып отырмын ғой, оны біздің ракетамыз ғой дейді, біз күннің ар жағында тұрамыз дейді. Біздің ракетамыз ба деймін, сендердің ана қуат жетпейді, ал сендер онда отын ойлап тапқан жоқсың. Оның отын тапқан жоқ, Алла рұқсат берген жоқ дейді да. А біздікі басқа дейді, қуаты дейді ана, яғни отын. Сосын қолай болса сен ана ағама біреуін алып бердің, әкеме біреуін алып, сосын мынауыңды маған тастап кеттің, бізде барып тұрайық, туысқансың деп айтқанда оятып жіберді. Сосын сол нені көргеннен кейін менен есімнен кетпеді, тағала тағалдан сұрадым енді. Төмен көрсетті енді деп. Біз қанша сендер төртінші, біз төртінші екенбіз. Сол төменді көрсеткенде көрінді. Біз төртінші дәрежелі планетамыз. Мына білімді деңгейім. Сосын анау үшінші күнге алып барып, барасам бағзы замандағы сауыт киіп алған бір жерде қырғын кәдімгі қылыштасы бірін-бірін өлтіріп жатыр, бір жерде қой бағып жатыр. Соны маған төбесінен көрсетіп тұр да. Мен қорқып кеттім, қайтар дедім, қайтар өзімнің жерімді іздеп. Соған оят жетті. Міне сонда сосын барып түсінді. Мына үшінші деді. Сонда біз төртіншіде тұр екенбіз. Біздің қазір сонда мына мың жыл өмір сүресіңдер деген өзінде де ертең біз сол мына осы жердің десін меңгергеннен кейін мына үш рет үш дәрежеден өтіп сол екі ортада меңгергеннен кейін мың жылдық нені меңгергеннен кейін онда келесі планетаға ауысады. Бесіншіге. Я болмаса алаңсыз надандасаң төртіншіге. Төртіншіге барып құлама боласың. Дұрыс қой, осы біліммен төртіншіге барса сен ол жақта құлама боласың. Мінекей. Ал неге барсаң онда қызметші боласың, бесіншіге барғанда үйренуге барасың. Солай өзі бұл енді алланың сендер білмейтін нәрселерді жараттың деген сонда, сондықтан біз білеміз деп айтуға болмайды. Мынаны білдім менген. Себебі ол шексіз нәрсе, оның соңына енді оны әркім біз теңізден тамшылаймыз ғой, бірақ ол соңына түсіп мен мынаны білемін деген ол білгіштік ол ешқандай да келмейді. Құрметті ата жолдықтар, бүгін маусымның
11-ші жылдызы. Арыстан баба атамыздың ордасында отырмыз. Таңғы зікірде көрген көрініс алған ақпарат арашана қуып сөзсізде. Кешегі ақшам намазда түскен ақпаратты айта кетейін. Кешегі мен ақшам намазына келген ақпаратты былай деп ескерту келді. Халықтың ұйтқысы кеткен, ашқан айран сияқылды көпіріп, көтеріліп кете береді. Жалпы қазақтың ұйтқысы мейірім, махаббат, сүйішпешілік, имандылықта. Сол жаңа ауыз бірлік мейірім жоғалып, әр шаңырақтың берекесі ол жалпы өзіміз халқымыздың берекесі деді. Сол әр шаңырақтыңда береке, бірлік, мейірім, махаббат, сүйшіпеншілік, имандылық болса, ол жалпы қазақтың ұйтқысы. Сондықтан да ескертіп отыр, ана солтүстік өлістік жақтарда қаралықтың ықпалымен көп қақтығыстар болады. Мына жастар жағынан қауіп қатер енді аяқ астынан мынандай асып қалатында сондай да бір көп нелер болады дейді. Соның сыртында жалпы қаза өзі қолға алмаса артының ем бір ала біледі. Сондықтан да өзіміздің еміздің мына ұйтқымызды бүлдірмей соны дұрыстау керек. Әр шаңырақты басталады. Әр шаңырақ өзінің ұйтқысын не шапағат мейірімділік имандылыққа келу керек деп отыр. Ем бүгінгі таң намазының зікірінде келген ақпарат былай деп келді. Алланың жобасы кедергі болар пенде жоқ. Құдіреті күшті Құдайдың нұр түсіп жер бетіне көтерер білер ұрпақ бол. Әр аруақ жолында жүрген ұрпақ ол Құдайдың түскен нұрын өзінен өткізіп жеткізуші, қуат қосушы. Орысша айтады ғой проводник дейді. Иә. Сондай бір көрініс көрсетті. Мына жаңағы енді Құдайдың құдіреті ғой, мына біз әрқайсымыз осы аруақ жолын мойындап, мына халықтың құдіретін осы мойындап кеткеніміз, мына сол әр адам арқылы мына Құдайдың нұры түсіп, сол еселеніп жаңағы шашылады. Жалпы халыққа қуат қосушы болады екен. Көтере білсем бағыңды, қайырлы болар Алладан. Еселеніп сауабың екі дүние рахатына бөленесін. Көрдіңіз бе, бұл жерде қандай енді Алла тағала әр пендесіне несінен беріп отырған мүмкіндігі. Негізі осы дүниеде де, о дүниеде де рахатына бөленсін деген осы Құдайдың беріп отырған бағын көтере білсең деп отыр. Құдайдың бір жобасынан басына түскен осы аруақ жолының бағы деп қазақтың. Осы бағыт бағдарламамен жүрсем жетістікке жетесің ғой деді. Екі дүниеде де жалпы адамзаттың бағы деймін. Жақсы, қабыл болсын. Алғалия, өзің көргеніңді алған ақпаратымен бөлісің. Бүгін қысқаша ғана бір көрініс болды. Мына жер анадан үш нұр шығып тұр бүгін, көтеріліп. Үш нұр сол жаңа көкпен байланысып, сол бүкіл әлем сол үш нұрдың ішінде тұр екен. Енді сондай қысқа көрініс болды. Енді оның мағынасы өте зор болып тұр. Үш жерден нұр шығып тұр деген. Жақсы, қабыл болсын. Ал енді менің көрген көрінісім мынандай болды. Мынандай шыны сияқты, доға сияқты, былай үй сияқты, иә, ұзын. Арғы мөлдір, жарық, соның ар жақ бетіне бер қарай сиырмалы. Соның ішінде мына сары қазақтың ақбас сиыры дейді ғой, солар үлкен сиырлар бер қарай әдемі келіп өтіп атты. Бір 10 шақты ма, 20 шақты келіп атты. Сондай қысқа мен де көрінер көрі. Сол. Әмин. Иә. Осында мал, сиыр малының көп. Жалпы қазақсың, мал жаңағы аман ба деп сөйлесем, сонымен не дейміз ғой. Иә. Сиыр малы көп етін шығар осы ауылда. Жаман болмайды ғой. Аққа көп ет.
11-ші жұлдызы Арыстан баба атындағы ордада отырмыз. Кешкі зікірде көрген көрініс алған ақпарат Раушан Аққу. Өзі ақпарат етіру біразы өзіме қатысты деректер түсті, ескертілер. Соның сыртында мұна жынағы тереңнен ақпарат алу үшін мұне тазарыну керек деп түсті. Тазарынудың бір жолы қамшыдан өту. Біраз енді қамшының бүйірде қасиет өте мүмкін, сол қамшыдан өту керек болып тұр. Құдай қаласа алла нәсіп етсе, келеді бір он шақты еміршілер жолдасым өтіп, сол келесі жолдасым өтіп болған мен өзіме сол қамшыға бірін келіп тұр. Осы Арыстан бабаның ордасына жеке ниет етіп, сол сіздіңге қамшыға кірем деген ниетім бар. Содан кейін бүгін осы зікірде негізі көп жұлдыздарды көрсетті, төгіліп тұрған жұлдыздарды көрсетті. Сол жұлдыздарды тағдыр жұлдыздармен жазылған дейді. Мына қазақ жұлдызбен сөйле, жұлдыздармен сөйлеген, жұлдызбен болжаған ауа райында келер шақтыда айдың шығуына жатқанына қарап ауа райы қалай болатын болжап берген ғой қазақ бір ай бұрында тіпті. Көбінесе сол жаңа жұлдызға қарап қазақ сөйлеген сол қасиет ұмыт болған, ұмыт болған дейді. Сол қасиетке байланысты сол жұлдызама дейді ма қазақта сол қанеке ананың әруағы келді. Қанеке анамыздың әруағы Айшан анамыздың әруағымен дәрежесі бірдей ғой. Қанеке анамыздың сарыарқаның төрінде жатыр, қазір керуен шығып отыр. Осы жазда құдай қаласа ниеттеніп отырмыз қанеке анаға жұма тағы барып келуге. Сол қасиет нұқта алып жалпы ақпаратты терең алып жеткізу мақсат. Аққулар жиі шақырады ғой ол кісінің басына. Иә қасиеттері нықталу үшін. Содан кейін қазіргі былай деп түсті, аз уақытта шешімге келіп отыру керек дейді. Қазіргі кезде біз енді көп нәрседе кешігіп келе жатырмыз ғой. Сондықтан да аз уақытта шешімге келіп отыру керек дейді. Мына аруақтарға жауғану арқылы аруақтарға өзіміздің ата бабаларымыздың аруағына, тылсымның аталарымыздың аналарымыздың аруағына жауғану арқылы ақпарат келеді. Ақпарат негізі Құдайдан, соны жеткізе білу. Сондықтан да мына жаңа Құдайдың берген қасиетін ұқпау үшін біріншіден жаңағы қасиет жерлерді қанекияна осы аруақтар шақырған жерге барып, содан кейін өзіміздің қазақтың ата салт дәстүрімізде бар жаңағы жұлдызбен сөйлеген сондай ұмыт болып кеткен сондай нелерді ашу қасиеттерді көп зерттеу оқып ізденіс болу керек деп отыр. Жұлдызбен сөйлеген ғой бәрін айтып отырған соны шешелеріміз де аналарымыз әкелеріміз де соны ұмыт болған енді көтеру керек қазақтың өзінің салт дәстүрін. Жақсы, қабыл болсын.